ең үздік озық және тиімді технологиялар. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Жамбыл Зинолла. Бүгін челленджге қатысуымызды тоқтатып, оригами тырналарын жасаймыз. Гаджеттер нарығы биыл жаңа құрылғылармен толығады. Сарапшылардың болжамы осындай. Айтуларынша, ашылып жабылмалы смартфон не планшет өндіретін уақыт жетті. Тіпті оған сәйкестендірілген бағдарламада дайын. The Verge тілшілерінің хабарлауынша, Microsoft өкілдері Windows 10-ның жаңа құрылғыларға арналған нұсқасын дайындап жатыр. Redmond компаниясының басшылығы Windows пен Surface-ті жаңа құрылғыларға бейімдеу үшін құрылғылар қаржы қарастырған. Жаңа құрылғылардың ішінде екі экранды нұсқалар да бар. Twitter айғылақ Build Fit аккаунтында Windows-тың өзгеруіне қатысты мәлімет жарияланып тұрады. Дүйсенбі күні ашылып жабылмалы смартфон не планшеттерге арналған Windows 10-ның алғашқы нұсқасы жасалды. Ендеше Microsoft өкілдері осындай құрылғылар ұсынатыны айдан анық. 2017 жылы компанияға патент берілгені бар. Құжатта жаңа гаджеттің сипаттамасы. 2018 жылы компаниядан ақпар тарап, екі экранды Surface гаджетінің өндірісі жайлайтылған. Оны уақытша Андромед атаған көрінеді. Өмірге қауіпті қалжыңға орын жоқ. YouTube өкілдері ережеге өзгертулер енгізді. Түрлі пранк пен челленджер бейне хостинг бетінде көптеп қаралатынын білеміз. Ал көрермен көргенін істейді. Осын ескерген YouTube әкімшілігі осындай мазмұндағы бейне роликтерді өшіретін болды. Bird Box Challenge, Fire Challenge бен Tide Pod Challenge-дің пайда болуымен жағдай ушығып кеткен. Мұны айтудың өз ыңғайсыз, бірақ амал жоқ. Көзді жауып қойып көлік жүргізуден сақтаныңыз. Бұл ақшыдағы Лейтон қаласы полицейінің сөзі. Ол әсіресе Bird Box Challenge-ге қатысу өмірге қауіпті екенін ескертеді. Лейтон қаласының тұрғыны бас киімін көзіне дейін түсіріп қойып көлік жүргізген. Қыздың қылығынан әрі жол апаты болды. Адам шығыны жоқ. Көп ұзамай YouTube әкімшілігі осындай бейнені орналастырғандарға қатысты қатаң саясат енгізді. Енді Bird Box Challenge-ден үзіндіні YouTube-қа жүктеу мүмкін емес. Бұл бірер апта бұрын танымал болған челлендж. Оны Bird Box триллерінің көрермендері бастаған. Ережеге сай челленджге қатысушы кино кейіпкерлері құсап көзін жауып, скутер және көлік жүргізген, болмаса жолды кесіп өткен. Ис арқылы жарнама жасау. Қабырғаның артын көру және жүріп келе жатып оригами құрастыру. Толықтырылған шынайылық осындай мүмкіндігі ұсынып отыр. Технологияға негізделген жаңа өнімдер Wearable Expo көрмесінде көп болды. Бұл Токиода өткен шара. Қызықты экспонаттарға алдағы бірер минутта тоқталамыз. Gyro Eye Holo бұл Microsoft HoloLens-қа арналған бағдарлама. Негізінен сәулетші, жобалаушы мен құрылысшылардың қолдану үшін жасалған. Gyro Eye Holo көз алдындағы құрылыс жүріп жатқан алаңның сандарын көріп, сызбасымен танысуға және ескертулерді түртіп отыруға мүмкіндік береді. Бастысы адамның қолы бос. Тіпті толықтырылған шынайылықты қолданушы қабырғаның артындағы көрші бөлмелерді көре алады. Шенченнің Ant Matrix Technology компаниясы Wearable Expo көрмесіне ис әкеліпті. Ол үшін арнайы гаджет жасалды. Құрылғыдағы батырманы басқан уақытта ол айналасына жұпар иіс бөле бастайды. Ол су сабын не әтірдің де иісі болуы мүмкін. Компания өкілдерінің айтуынша, бұл көрерменге әсер етудің тиімді тәсілі. Гаджет жарнама және көңіл көтеру индустриясында қолданылады. Жақсы иіс адамға оң әсер етеді. Фильмне жарнама ролигі жүріп жатқанды қолданса, көрермен бұл процестен жақсы әсер алатын еді. Толықтырылған шынайылық арқылы оригами жинау қарастырылған. Ихан Лабо компаниясы ұсынған Beyond Glass гаджет арқылы Жапон өнерінен бей хабар баланың өзі оның қыр-сырымен танысып әп-сәтте тырнаны жинап береді. Қағаз бүктеуден басқа гаджет құрал жабдықтар өндірісінде қолданылады. Одан басқа ауыл шаруашылығындағы қоршаған ортаға сараптама жасау мен қол темірмен қашықтан байланыс орнату үшін жарап қалады. Жапонияда білікті мамандар тапшы. Осы технология арқылы адамдардың біліктілігін де арттыруға болатын еді. Осымен ең өзекті әрі қызықты ақпараттарымыз тәмәм. Бұл хай-тек бағдарламасы. Біздің жаңалықтарды күн сайын хабар 24 арнасынан көріп, ресми сайтымыздан оқи аласыз. Келесі көріскенше.